Эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Әкімдердің соңғы ауысуы қарапайым халыққа қалай әсер етті? Экс-әкім Бауыржан Әбдішевтің тұсында баспаналы болған 8 баланың анасы Бақытгүл Кәрібаева неге далада қалмақ? Қарағандылық алаяқтар жалғызбасты қарттарды тонауға көшкен, өздерін әкімшілік өкілі ретінде таныстырып 80-ге келген қарияның баспанасын саудаға салғандар енді заң алдында жауап беретін болады. Дубовка елді мекенінің тұрғындары әкімшілік қызметкерлерінің атқаратын жұмыстарына көңілдері толмайтындығын жеткізді. Тұрғындар тыңдар құлақ болса, айтар арызымыз да жетерлік дейді. Қарағандыда батыр ана әкімдердің жиі ауысуынан 8 баласы мен баспанасыз қалуы мүмкін. Өйткені істі болып жатқан Бауыржан Әбдішевтің берген пәтері уақытша болып шықты. Әкімдіктегілер көпбалалы ананы заңсыз қоныстанды деп айыптап, далаға қуып жатыр. Кезінде апатты үйде тұрған көпбалалы ана бұл пәтерге осыдан 3 жыл бұрын Бауыржан Әбдішевтің рұқсатымен қоныстанғанын айтады. Кейін құжаттарын реттеймін деп уәде еткен экс-шенеунік ақыры істі болып үлгермей қалды дейді. Кесірінен күтпеген жерден 8 баланың анасына соттан хабарлама келіпті. Мен өз басым сиярмын туған туысыма. Мен 8 баламмен кім үйіне сиям, өзің ойлаш. Балаларым бар ғой, мен баламды тастап қайда барамын? Жалғызбасты Бақытгүл Қарыппекова қаршадай 5 баласын қара жұмысқа амалсыздан жібергенін айтады. Үйткені мемлекеттен берілетін жалғыз жәрдемақыға күн көру мүмкін емес дейді. Сұрақсы көп балалы ананы баспанасы бар деп пәтер алу езегінен де сызып тастаған. Бақытгүл далада қалуын әкімдердің жиі ауысуынан көреді. Енді бір әкім береді, бір әкім алып жатыр. Чөйті, значит, енді. Ал әкімдіктегілер Бақытгүлді пәтерге өз бетімен қоныстанды дейді. Үйткені батыр ананың қолында құжат жоқ дейді. Тексеріс барысында Бақытгүл Қарыппекованың пәтерге заңсыз қоныстанғандығы анықталды. Қоныстануға рұқсат ететін қағаз да болмаған. 8 баласымен далада қалудың алдында тұрған әйел шенеуніктер пәтерін су және электр көзінен ажырата бастайма деп қорқады. Сондықтан келесі сот отырысына дейін Бақытгүл Қарыппекова елбасының қабылдауына баруға ниеттеніп отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Жақан Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. 78 жастағы зейнеткер Темір Бекмұратовта баспанасыз қалудың алдында тұр. Өздерін әкімшілік қызметкерлеріміз деп таныстырған алаяқтар қарияның жалғыз баспанасын тартып алуға әрекет жасап жүрген көрінеді. Қазір ақсақал Қарағандының вокзалын пана қылған. Себебі өз пәтерінде тұруға қорқат, мәселенің мән жайын біздің тілшіміз біліп қайтты. Два мужика, ну, молодые. Они со взломом меня затолкали и зашли. Зейнеткер Темір Бекмұратов әлі күнге дейін алаяқтардың үйіне келген күнін ұмытқан емес. Өздерін әкімшілік өкілдері деп таныстырған олар әй-шайға қарамастан есікті ашқан қарияны итеріп тастап үйді тінтуге кіріскен. Алайда зейнеткердің үйінде құнды еш нәрсе табылмағандықтан кетіп қалған. Біраз уақыт өткеннен кейін тағы да басқа адамдар келді дейді қария. Женщина там в коридоре стояла, чтобы бір әйел мен ішке кіргізбеу үшін дәлізде тұрды. Ал пәтер ішін тінтіп жүрген ер адам өте ызалы болды. Ол сыртқы есікті теуіп ашып үйге кірді. Кілтті есіктің құлпы да сынып қалды. Мен қорқа бастадым. Олар мені өлтіретін секілді көрінді. Алаяқтар қарттан пәтерді босатуын өтініп емес, дөрекі түрде талап етіп айтқан. Тіпті қарттар үйіне апарып тастаймыз, сонда тұратын боласың деп қорқытқан. Бейтаныс адамдар 80-нің сеңгіріне шыққан қарияға бұл пәтердің енді өзіне тиесілі емес екендіктерін де жеткізген. Алайда бұның барлығының түбі шикі екенін сезген қария ешқандай күш көрсете алмаған. Жалған қызметкерлер қартты қорқытып тұрған кезде бір адам үйдің құжаттарын тауып алып сыртқа шығып кеткен. Ну тот мужик вроде бы солидный такой. Әне бір еркек түріне қарасың өте жақсы киінген. Мүмкін әкімшілікте істейтін шығар. Ол есіктен кірді де терең бір демалды. Одан кейін маған кімнің келіп кімнің кеткен жайлы ешкімге тіс шырмауымды ескерте бастады. Тіпті біздің арамызда қандай әңгіме болғаны жайлы да, әйтпесе барлығы да жаман болады деп ескертті. Дәл осындай қорқыту амалдарынан кейін зейнеткер тіпті өз үйіне баруға да қорқады. Бүгінде қария үшін оның көршілері де алаңдаулы. Ғаламтор желісінде алаяқтар мен алданған қарт туралы ең алғаш ақпаратты да жариялаған көршісі Әсел Сәлпенова болатын. Сонымен қатар банкте қарттың атынан есепшот ашып, көпшіліктен көмек те сұраған көрінеді. Бүгінде бұл есепшотқа елімізден бөлек шетелдік жомарт жандар да қаражат аударуда. Бұл келеңсіз жағдай орын алған кезде олар әуелі құқық қорғау органдарына барды. Тіпті үйдің құжаттарын алып кеткен адамды да тапты. Алайда олардың айтуы бойынша бұл келеңсіздік шешілген. Полиция өкілдері де, әкімшілік қызметкерлері де барлығында реттейміз, құжаттарды қайтарып береміз деп уәде етіп отыр. Солай болса екен деп тілейміз.
Бұл жағдайды енді құқық қорғау органдарынан бөлек Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті де өз бақылауына алды. Азамат Темір Бекмұраттың арызы Қарағанды облысы ішкі істер органдарына тіркелді. Бүгінгі таңда аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 190-шы, яғни алаяқтық бабы бойынша сотқа дейінгі тексеру амалдары жүргізілуде. Тексерістің қорытындысы бойынша заңды түрде процессуалдық шешім қабылданатын болады. Әзірге алаяқтар жазаларын алмай бостандықта жүр, ал зейнеткер вокзалды тұрақты мекен жайына айналдырған. Бұл жерде ол 1400 теңгеге уақытша баспананы жалдап тұруға мәжбүр, ал үйіне қайтып баруға қорқады, себебі құзырлы орган қартқа бастапқы жағдайдың қайталануына кепілдік бере алмайды. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Дубовка елді мекенінің тұрғындары әкімшілік қызметкерлерінің атқаратын жұмыстарына көңілдері толмайтындығын жеткізді. Тұрғындар тыңдар құлақ болса, айтар арызымызда жетерлік дейді. Бұл электр қуатына деген бағаның қымбатшылығы, судың жоқтығы және қоқыстың тазартылмауы, сонымен қатар жергілікті коммуналдық шаруашылығының қызметі де айтарлық жақсы деңгейде емес дейді тұрғындар. Дубовка елді мекенінің халқы жергілікті әкімшілік кеңсесінің табалдырығын тоздырудан шаршаған, тіпті тұрғындардың талап тілектеріне де құлақ аспайды екен. Электр энергиясының төлемі ретінде келген түбіртектердегі көрсетілген қаражат жағасы татарлық деңгейде, оның үстіне ауызсуда тасымалы да жұртшылықты әбден қажытқан. Сондықтан да ашынған халықтың жемқорлыққа қарсы және мемлекеттік істер бойынша департаменттің қызметіне жүгінуден басқа амалдары да қалмаған. Мамандар бұл мәселені шешуге уәде беруде, алдағы уақытта электр энергиясы құны да біршама арзандатылады деп уәде берді. Ал тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын өздеріне ұйымдастыруларына тура келеді. Біздің мүддемізге кірмесе де, жаңағы біз отырысты жоспарладық. Жаңағы сол отырысқа жұмыс отырысына Бұқар Жырау ауданының әкімін шақырттық. Ол кезде анықталғаны жаңағы бір жағынан халықтың несі баяғы советтік үкіметінен қалған ой. Бәрін жергілікті үкімет беру керек, бәрін бермаған деген сияқты. Көп мәселелерді тұрғындардың өздері шешетін қолдарында екені анықталды. Құрметті көрермен, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюн сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Пришахтинскідегі метал өңдеу зауыты 1965 жылдан бастап алдырған велосипедін шығарады. Зауыт түрлі кедергілерден өтсе де, бүгінде заман талабына сай қызмет жасауда. Жылына 340 миллион теңгенің сомасында 70-80 мыңға тарта велосипед дайындайтын кәсіпорын, балалар арбасы, шана және де спорттық құралдар мен басқа да темірден жасалатын заттарды өндіруде. Өндіріс ошағы саудаға жіберілетін тауарды негізінен тапсырыспен қабылдайды. Панар Баянова кәсіпорында 27 жылдан бері еңбек етеді. Құрастыру бөлімінде жұмыс істейтін Панар апай зейнетке шықса да жастармен өзінің мол тәжірибесін бөлісіп, зердесіне түйген өнегесін көрсетіп келеді. Шебер өзінің қолтаңбасы еліміздің балғындары тебетін көліктерде болатынына да қуанышты. Отандық өнімнің сапасы жоғары, бағасы да қолжетімді. Қаншама балаларға арналған бұйымдар шығарамыз. Сапасы жағынан өте жоғары, еліміздің түкпір-түкпіріне аттандырылады. Бұнда бірнеше жас өспірімдер осы балдырғанмен өсті, соның ішінде мысалы өзімнің балаларым сол балдырғанмен тепсе, қазір мен немерелерімді сол балдырғанмен теуіп жүр. Кеңес үкіметі кезінде тек балалар арбасымен велосипедін шығарған зауыт 2003 жылдан қайта жабдықтала бастады. Одақ кезіндегідей сұраныс болмағанымен бүгінде кәсіпорын өнімдері Қазақстанға тарауда. Мұнда тұрмыстық заттар, спорттық және балалар алаңының құралдары, құрылыс материалдары, қоқыс жәшіктері, 20-дан астам металл өнімдері өңделеді. Компанияда 150-дей адам жұмыс істейді. Орташа айлық 60-80 мың теңгенің айналасында. Шикізаттың көпшілігі еліміздің өндірістерінен алынады. Нарық талабы да өте күшті, дейді зауыт директоры. Конкуренция сейчас очень жесткая. Бүгінде бәсеке өте күшті. Беларусия, Ресей, Қытайдың тауарлары өте көптеп келеді. Біз солармен таласып бәсекеге түсеміз. Былтырдан бері дүкендерді Ресейдің арзан тауарлары жаулап алды. Біз соларға төтеп беруге тырысамыз. Ресей нарығына ептеп тауарларымызды өткізіп жатырмыз. Кәсіпорын ел ішінде тендер арқылы қызмет атқаруда, сонымен қатар халықаралық республикалық байқауларға қатысып лауреат атанған. Алдағы уақытта Қазақстанның үздік тауары конкурсына дайындалу үстінде.
Жаңабек Нарев, Олжас Қабасов, Бақтияр Оспанов, бірінші қарағанда телеарнасы. Мектепке жол жалпы республикалық қайырымдылық акциясы жалғасын табуда. Бұл жолы қарағандылық құю зауыты мен сау ұрпақ қоғамдық бірлестігінің ұжымы 30 оқушыны жаңа оқу құралдарымен қамтамасыз етті. Сонымен қатар балаларға мектеп костюм мен спорттық киімдер де таратылды. Жаңа оқу жылының алдында мектеп жасындағы балалар біраз мәре-сәре болып қалды. Бұл жолы білім ошақтарының берген мәліметтері бойынша 30 оқушыға қажетті құрал-жабдықтар таратылды. Білім алушының ең қажетті дүниесі сөмкеден бастап, қалам мен қайшы тіпті желім де берілген. Осындай жаңа оқу құралдарына қол жеткізген балалардың қатарында нөмір 27-ші мектептің оқушысы Кәкетаева Айнұр да бар. Басшылық өкілдеріне риза болған Айнұр болашақта мектеп директоры болғысы келетінін айтты. Маған оқу құралдары берілді. Мен бәріне ризамын. Мұндай көмек ылғида көрсетіліп тұрады. Мен алғысымды айтамын. Айта кету керек, былтырғы жылы демеушілердің көмегімен 2000-нан астам балаға қажетті оқу құралдарымен бірге киімдер де үлестірілген көрінеді. Биылғы жылы да шаһарымыздың ғана емес, аймақтардағы аз қамтылған оқушыларға да қолымыздан келгенше көмек көрсетеміз дейді жомарттық танытқан кәсіпкерлер. Біз облыс аймағында жұмыс жасаймыз. Бізде жобалар көп болған уақытта біз көп балаларға да көмектесе аламыз. Мысалы, Шет, Осакаровка аудандарында да жәрдем береміз. Бұл тек қаржылық жағынан ғана емес. Біз балалардың қабілеттерін шыңдалуына да жол ашамыз. Қайырымдылық шарасы аясында тұрмысы төмен отбасылармен бірге тәрбиесі қиын балаларға да көмек жасалуда. Демеушілердің арқасында қарағандылық оқушылар жаңа оқу жылында мектеп табалдырған барлық қажетті құрал-жабдықтармен бірге аттамақ. 7-ші жыл қатарынан ұйымдастырылып келе жатқан шара 1-ші қыркүйекке дейін жалғасатын болады. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші қарағанда телеарнасы. Ана сүті бала үшін ең құнарлы тағам болғанымен бүгінде қолдан тамақтандыру кең өріс алып келеді. Салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының мамандары осы мәселеге үлкен көңіл бөліп отыр. Ақ халаттылар 10 тамыздан бастап жас босанған аналар арасында республика көлемінде ақпараттық танымдық акция өткізуді жоспарлап отыр. Ғылыми тұжырым бойынша шақалақ туған соң алғашқы сағаттан бастап ең кемінде 6 ай, жалпы 2 жастан асқанша шешесінің төсін ему керек. Акция аясында перзентханадағы барлық жас босанған әйелдерге ана сүтінің дәруменге байлығы жайлы дәрістер өткізіледі. Жас аналармен қатар емдеуші дәрігерлерге де тиісті білім беріледі. Бұл жағдай балалардың денсаулығы мықты болып өсуіне қажет, дейді медицина өкілдері. Сказать о том, что грудное молоко. Ана сүті тек қана баланың ғана емес, шешесінің де денсаулығына әсер етеді. Бала үшін ең бірінші тағам төс сүті екенін барлық әйел адамдар түсінуі тиіс. Ақ халаттылардың айтуынша, әрбір жас босанған ананың сүтінде өз сәбиіне қажетті дәрумендер болады. Жас сәбиге алғашқы кезеңде жасанды тағам түгілі су да беруге болмайды. Әлемде 6 айға дейінгі 60%-дан астам сәбилер жасанды тамақпен тамақтанады екен. Ана сүті нәрестенің диарея, пневмония сияқты бірнеше аурумен ауруына жол бермейді. Салауатты өмір салтын сақтау орталығы насихат жұмыстарын акция аясында да жалғастыруды жоспарлап отыр. Меруерт Балкиева, Бақтияр Оспанов, 1-ші қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы облыстық бейнелеу өнер мұражайында достастық планетасы деп аталатын жаңа көрме жұмысын бастады. Халықаралық шығармашылық бірлестік дайындаған жоба Қазақстан Халықтар Ассамблеясының 20 жылдығына арналған. Экспозициялық көрмеде 50-ден астам графикалық және көркем сурет көрермен назарына ұсынылды. Мұнда Евразиялық одақтың, атап айтқанда Қазақстан, Ресей, Беларусь қылқалам шеберлерінің жұмыстары қойылған. Жоба авторы әрі жетекшісі Андрей Ювершин. Кемерово қаласының тұрғыны кеншілер аймағына екінші мәрте аяқ басып отырғандығын айтады. Қарағандыға екінші рет келіп тұрмын. 4 жыл бұрын алғаш рет келген кезде осы ұйым бірыңғай жас суретшілерден құралғантын. Ал қазір Қазақстан, Ресей, Беларусь елдерінен 90-нан астам суретшілер бар, үлкен бірлестікке айналды. Көрме қабырғаларына ілінген суреттер әртүрлі кезеңнен хабар береді. Сурет салудағы техникалық тәсілдер де әртүрлі. Атап айтқанда, литография, ксилография мен пластикалық техникалармен қатар портреттік және пейзаждық композициялық жұмыстар ұсынылған. Шараны ұйымдастырушылар мұндай көрмелер халықтар арасындағы мәдениетті дәріптеп, достықты нығайтады дейді. Алғашында бұл жұмыстардың жартысы Ресейде қойылған болатын. Атап айтқанда Кемерово облысында. Сол кезде де Беларусь, Қазақстан суретшілер келіп қатысқан. Енді міне Ресейдегі бірқатар қалалардағы суретшілердің жұмыстарын жинап осында алып келдік.
Арнайы ұйымдастырылған конференция барысында көрмені қызықтап келген көрермендер сұрақтарына жауап алды. Ал шет елдерден келген суретшілер өз тәжірибесімен бөлісті. Мұражай басшылығы ресейлік өнер қайраткеріне арнайы алғыс хат тапсырып, Ұлы Отан соғысының 70 жылдығына арнап өткізілген байқаудың бас жүлдегері қарағандылық жас жеткіншектің қолынан шыққан туындыны сыйға тартты. Татьяна Шаева, тоже, которая участница этой выставки. Да. Называется она «Лица Победы». Не, буквально недавно она написана молодым художником, нашим карагандинским Евгением Кимом. Ұйымдастырушылар мұнда қойылған барлық суреттерді мұражай қорына тапсыратындығын айтты. Ал көрме жұмысы қарағандылықтар үшін 31 тамызға дейін жалғасатын болады. Нұрлат Қонысбай, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, 1 Қарағанды телеарнасы. Отандық футболдың болашақ жұлдыздары кеншілер жерінде өсіп келеді. Ала доп шеберлігін меңгеремін деген балғындардың бақтарына орай қаламызда футбол мектебі ашылды. Юниор деп аталатын үйірме балаларды 3 жастан бастап өз қатарына қабылдайды. Болашақ спортшылар Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында жаттығатын болады. 4 жасар Кәрім жаттығуға әкесімен келіп, футболға машықтанып жатыр. Болашағынан зор үміт күттіретін бүлдіршіннің қарымы күшті. Өзіне аргентиналық Месси деп тұтатын көрінеді. Айдарынан желескен баланың жайдарлы көңілінде аласармайтын армандар тұр. Әкесінің бағыт-бағдарымен келген баланың болашақтағы жоспары да үлкен. Әкем футбол ойнағанды ұнатады. Мен де жақсы көремін футболды. Гол да соға аламын. Мен Месси сияқты үлкен болып гол соққым келеді. Футболға ден қойғандар үшін бұл таптырмас мүмкіндік. Себебі балаларды дайындайтын мұндай мектеп қаламызда бұрын соңды болмаған еді. Аптасына 2 рет өткізілетін жаттығу құны айына 19 мың теңге. Мұндай көлемді қаржыны кез келген ата-ананың қалтасы көтере бермесі анық. Сол себепті де футбол үйірмесіне жазылғандардың саны әзірге жетеу ғана. Бұл мектеп туралы қызым интернет арқылы тауып берген. Арнайы мамандандырылған жаттықтырушылары бар болғандықтан барып көрейік дедік. Немерем қазір талпынып жүр. Жаттығу болатын күндерді жаттап алған соң мені ертіп алып кетеді. Аталмыш мектептің ашылғанына көп болмаған. Алғашында Алматы қаласында бастау алған филиалдың кезектегі орталығы Қарағанды қаласында да жұмысын бастады. Мектеп жаттығушылары балаларды ресей мамандарының арнайы дайындаған әдіс-тәсілдері бойынша дайындайтын көрінеді. Наши дети занимаются от Бізде балалар 3 жастан бастап қабылданады. Балаларды футболға дайындаймыз. Олардың спортқа деген қызығушылықтарын арттыра отырып, сүйіспеншіліктерін беки түсіреміз. Жаттығулардан соң олардың танымын кеңейту үшін түрлі футбол клубтарының жапсырмаларын сыйға тартамыз. Мектеп испандық Барселона балалар клубымен тікелей қарым-қатынаста. Өкілдің айтуынша, түрлі сындардан сүрінбей өтіп, өзін жақсы қырынан танытқан жас футболшылар аталмыш клубқа барып, тәжірибе жинақтауға мүмкіндік алады. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Ақылбеков, Бақтияр Оспанов, 1 Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтарымыз осы, жағымды жаңалықтармен жүздескенше.